тұтас ұлттың мәдениетіне қарап кешегісі мен бүгінін тануға болады. Қазір өзгенің мәдениетіне мән қойып, мін таппақ түгілі өзіңдікін сақтап қалу қиынға түскен заман. Себебі талай озық мәдениеттер жаһандануға жұтылып кетті. Бұл ақиқат. Осы орайда Қазақстан тағы бір тың бастама көтерді. Бүгін Астанада жаңа әлемдегі Еуразиялық мәдениет атты халықаралық форум басталады. Мәдениет министрлігі ұйытқы болған форумға тымадыға мүше 10 мемлекет қатысады. Аталған елдердің қоғам мәдениет қайраткерлері, әйгілі әртістер мен актерлары, суретшілер мен сәулетшілері елордада кездеседі. Вам повезло с первым президентом. Сіздердің жолдарыңыз болды. Тұңғыш президент көреген саясаткер ретінде елді алдыға сүйреді. Нұрсұлтан Назарбаев Молдова жұрты тарапынан зор құрметке ие. Ал Қазақстан әлеуеті мәдениеті бойынша көштің алдында келе жатыр десек болады. Кеше кешкісін халықаралық форум қонақтары Сарыарқа кинотеатрында Ақан жаужүрек мың бала фильмін тамашалады.